Ұлы Абайдың туған жері Шығыс Қазақстан өңірінен көптеген жазушылар, суретшілер, музыканттар шыққаны белгілі. Осындай мол мәдени мұраны сақтай отырып, әрі қарай дамыта білуде өте маңызды. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақаласындағы идеяларды іске асыру бойынша жобалар мемлекеттік органдардың жедел жұмысының негізіне айналған. Мақалада күрделі, көпсалалы мәдени-философиялық көзқарас ұлттың мәдени коды ұғымы айқындалған. Бұл төрешілдік шектеулерге сыймайды, сондықтан да кешенді әдіс тәсілдерді қажет етеді. Демек, ұлттық білім беру, ғылым мен өнер адамдарының мәртебесі мен жұмыс жағдайларын жоғарылату, философия, мәдениеттану мен жалпы гуманитарлық білімді дамыту да қажет. Шығыс Қазақстан облысының мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының мақсаты – жас дарындарды қолдау және олардың өнерлерін көпшілікке жеткізу. Облысымызда тұрып жатқан барша ұлттардың тарихи және мәдени құндылықтарын сақтап қалуға үкімет тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Шығыс Қазақстан облысында рухани жаңғыру бағдарламасы мақаланың әр бағытын іске асыруға арналған 4 негізгі ішкі бағдарлама бойынша жүреді. Рухани жаңғыруды іске асыруға бөлінген жалпы бюджет шамамен 28 миллиард теңгені құрайды. Бұл қаражат 4 кіші бағдарламаға бөліп таратылған және 2017 жылдан бастап 2022 жылға дейінгі 6 жылдық кезеңді қамтитын болады. Мәдениет саласы жайлы айтатын болсақ, облысымызда концерттік ұйымдар, театрлар, кітапханалар, мұражайлар бар. Әкімнің бастамасы бойынша 3 жылдық бағдарлама қабылданды. Бұл бағдарламаға сәйкес облыста археологиялық және ғылыми зерттеу жұмыстарға ерекше көңіл бөлінуде. Бұл жұмыстардың нәтижелері назарға алынып, жергілікті мұражайларға құнды жәдігерлер ретінде жіберілетін болады. Жалпы мәдениет саласы өте қызықты ғой. Мысалы, соңғы жарты жылдың нәтижесі бойынша біз 9 жобаны іске асырдық. Оның бесеуі рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша. Бұл керемет көрсеткіш менің ойымша. Шығыс Қазақстан облысындағы рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыруға арналған жиналыс осылай басталды. Дәл осындай әкімдіктің жиналыс залдарында нақты нәтижелерге алып келетін идеялар бастау алады. Бұл өз кезегінде бәлкім ондаған жылдардан кейін ризалықпен еске алынатын қозғаушы күшке алып келеді. Дөңгелек үстелдің басына жұмыс топтарының жетекшілері, облыстық басқармалар басшылары мен жобаларға қатысушылар, өнер қайраткерлері, ғалымдар, кітапханалар, мұражайлар мен театрлар директорлары жиналған. Шығыс Қазақстан облысында рухани жаңғыру жобалық кеңсесі құрылды және жұмыс істеп тұр. Ол келіп түскен идеялар мен өңірлік жобаларды жинақтап, оларды іске асыру бойынша барлық мемлекеттік органдар мен сарапшылардың өзара іс-қимылын үйлестіреді. Сондай-ақ сіздің жетекшілігіңізбен және сіздің тапсырмаңыз бойынша облыстағы 3 негізгі университеттің ғалымдары кірген жұмыс тобы құрылды. 2016 жылдан бастап Шығыс Қазақстанда ғылыми зерттеу жұмыстары мен археологиялық қазба жұмыстарына қолдау көрсетілуде. Рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру шеңберінде жоспарланған іс-шаралардың басым көпшілігі әлі алда. Келер 6 жылда Шығыс Қазақстан мәдени перформанстарға толы болмақ. Ал біздің түсіру тобының мұнда да жолы болды. Олай дейтініміз, бүкіл археологиялық қоғам үшін маңызды оқиға Алтай түркі әлемінің алтын бесігі халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияға тап болдық. Іс-шара рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру шеңберінде ұйымдастырылған. Мүлде жаңа мәдениетті, энеолит мәдениетін таптық. Бұл кезең болмаған еді. Біз тарихымызды жаңа беттермен толықтырдық. История у нас дополнена новыми страничками. Бұл тамаша нәтиже. Келесі жылы тағы бір орынның арнайы зерттеулері болады. Бұл жұмыстың да болашағы зор деп санаймын. Рухани жаңғыру бағдарламасында белгіленген 4 бағыттың бірі рухани қазына кіші бағдарламасы. Оған 13 бағыт кіреді. Олар тарихи мәдени нысандарды, Шығыс Қазақстанның табиғат мұрасы және көне қазыналарды сақтау сияқты, сондай-ақ әдебиет, көркем сурет, музыка мен байланысты ауқымды және маңызды бағыттарды да қамтиды. Шығыс Қазақстан облысы талантқа бай. Соңғы 60 жылдың ішінде осы құтты мекеннен жазушылар одағының 70-тен астам мүшесі шыққан. Олардың арасында Қасым Қайсенов, Оралхан Бөкей, Мұхтар Мағауин және тағы да басқалары бар. Бұл тұста бағдарламаның ауқымды жобаларының бірі Абай әлемі кітаптар сериясы болғаны тіпті таңғаларлық жағдай емес. Аталған жобаның миссиясы әдеби жанр майталмандарынан бастап,
жас жазушыларға дейін Шығыс Қазақстаннан шыққан өңірлік жазушылар шығармаларын насихаттау. Яғни осындай шара арқылы жастардың туған жеріне, еліне деген махаббатын оятып, отан сүйгіштік сезімдерін тәрбиелеу. Екінші жарты жылдықта іске асырылатын келесі жоба біз жергілікті авторлардың кітаптарын сатып алып, басып шығарамыз. Яғни әрі қарай дамуға көмектесеміз. Мақұлдау үшін жұмыс тобы құрылған. Қазір авторлар тізімі келісуге дайындалып жатыр. Жобаны іске асыруға жауапты Шығыс Қазақстан облысы мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының басшысы Азамат Мұхамедчинов. 2018-2022 жылдар арасындағы кезеңде жыл сайын 6250 кітап данасын шығару жоспарланған. Авторлардың барлығы Шығыс Қазақстан өңірінен шыққан. Жобаны іске асыру облыстағы 308 кітапхананың әр қайсының қорын бірегей өңірлік мазмұны және маңызы бар 100 кітап данасымен толықтыруға мүмкіндік береді. Бұл жерде ұсынылып отырған туындылардың авторлары Шығыс Қазақстан облысында туып өскен, яғни біздің өлкенің тумалары. Қазір біз тізімді құру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол үшін бірнеше күн керек. Жұмыс тобы жоспарды мақұлдап, мәселелерді талқылау үстінде. Осыған байланысты облыс әкімінің қолдауымен біздің жергілікті авторлардың шығармаларын ағылшын тіліне аудару жұмыстарын бастамақшымыз. Шығыс Қазақстан облысы атақты авторлардың мекені ғой. Оралхан Бөкей, Қалихан Ысқақұлы біздің мақтанышымыз. Шығармаларды ағылшын тіліне аудару үшін көрші елдермен тығыз байланысты орнату керектігін түсініп жатырмыз. Сондықтан осы бағытта жұмыс істейтін адамдар айтып кеткен жобаны жүзеге асыру үшін бірігіп жатыр. Аталған жобаны жалпы сомасы 143 миллион 800 мың теңгеге қаржыландыру қажет. Енді жоба жетекшісі мен қатысушылардың алдында жобаның әрі қарай іске асырылуын айқындайтын міндеттер тұр. Авторлар мен олардың шығармаларының тізімін жасап, баспа үйін тиражды, шығарылған кітаптарды тарату әдістерін анықтау, кітаптарды басып шығарумен байланысты, техникалық мәселелерді шешу және тағы басқасы. Жұмыс тобына 20-30 адам кіретін болады. Олардың барлығы мәдениет басқармасында, мұрағатта және құжаттамалық басқармада істейтін адамдар. Сонымен қатар топқа жазушылар, композиторлар және суретшілер одақтарының өкілдері қатысады. Бұл адамдарды біріктіру себебіміз, мақсаттарымыз бір болғандықтан, қиындықтар мен проблемаларды шешуге бір бағытпен құралдарды таңдау. Әдебиет пен музыка, сөз бен әуен, екі ұлы бастау, өнердің екі стихиясы. Ғасырлар бойы олар бір-бірімен тығыз байланысты, кейде дауласқанымен әрқашан бір-бірін түсініп, бітімге келеді. Олардың арпалысы мен жарасымынан кейде қайталанбас туындылар. Әндер, романстар мен опералар дүниеге келеді. Рухани қазына кіші бағдарламасының шеңберінде іске асырылған келесі жобаның да атауы әсем. Ертіс музыкасының әлемі. Проект музыка Ертіша. Ертіс музыкасының әлемі жобасы. Жобаның миссиясы жергілікті авторлардың шығармаларын хореографиялық классикалық өнерді сақтау, дәріптеу және насихаттау. Жобаның жетекшісі мен. Даниял Кенжетайұлы, жол картасы әзірленді. Биылғы жылы 200 миллион бөлінген. Бұл қаражат конкурстар ұйымдастыру мен өткізуге, фестивальдер, байқауларға қатысуға жұмсалады. Жоба іске асырылуда. Рухани жаңғыру бағдарламасының аясында әрбір жоба туралы толық баяндағымыз келген еді. Алайда бұл ұзақ уақытқа созылуы мүмкін. Себебі Шығыс Қазақстанда олар өте көп. Және әр қайсының мақсаты отан сүйгіштік, туған жерге деген махаббат сезімін ояту екені айтпаса да түсінікті. Елбасымыз рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақаласында атап өткен туған жер бағдарламасы да осыған негізделген. Бірнеше жыл қатарынан бізде туған ел алтын бесігім атты фестиваль өткізілетін. Ол шараға облысымыздың барлық аудандары мен елді мекендері қатысатын. Ал осы жылы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында біз керісінше аудандар мен елді мекендерге баруды жоспарлап отырмыз. Бастапқы таңда бір аптаға шығатын боламыз. Бұл фестиваль аясында көрермендерге ұсынылатын көрме материалдарымыз өте көп. Сонымен қатар көркемдік ұжымдар да жеткілікті. Солардың өнерлерін көпшілікке көрсетсек деген ой бар. Ауылдар мен аудан орталықтарында біздің шығармашылық ұжым тұрғындарға көрме, концерттік бағдарлама және түрлі қойылымдарды ұйымдастыратын болады. Өткен шаралардың барлығын гала-концертпен қорытындылайтын боламыз. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы жүздеген тарихи, мәдени жобалардың басталуына себеп болғаны өте қуанышты жағдай. Жалпы өнердің дамуы үшін шығармашылық шабыт пен белгілі бір деңгейдегі көмек пен қолдау да қажет. Бұл өңір тынысы бағдарламасы болатын Хабар 24 арнасының эфирінде жүздескенше.